Касым Жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық штабтың мүшелері бүгін Түркістан облысына және Шымкент қаласына келіп өңір тұрғындарымен кездесті. Түркістандағы кездесуге 350-ге жуық адам қатысып, кандидаттың сайлау алды бағдарламасындағы өңірлерді дамытуға, ауылдағы инфрақұрылымды жақсартуға арналған шаралар талқыланды. Бұдан соң штаб мүшелері Шымкент қаласындағы зиялы қауым өкілдерімен, жас ғалымдармен, өнертапқыштармен кездесті. Бұл шараларда еңбек адамын қолдау, ғылымды ілгерілету мәселелер талқыға салынды. Сайлаудың өтетін күніне санаулы күн қалды. Мына Түркістан облысының ішінде оңтүстік өңірдің азаматтары әрдайым сайлауда өздерінің жоғары белсенділігін көрсетіп жатады. Сол себептен ауыл тұрғындарын, осы облыс тұрғындарын алдағы президент сайлауда белсенділігін танытып, келіп өз дауыстарын беруге шақырамыз.